Сәлем достар, мен сіздерге бүгін Жүсіп Зылиха отбасылық хрестоматиясының ең бір қызық жерлерінің бірі әкесі мен ұлының табысуын оқып бермекшімін. Атасы мен баласы сәуірдің бұлтындай көз жастарын төгіп, бірін-бірі қапсыра құшақтады. Қайғының отына күйген, азап жүгін арқалаған, доғада иілген бұл екі аталы бала қауыштау ақыры. Кейде қайғылары есіне түсіп, есінен танса, кейде азап жүгінен құтылғанына шаттанып, қанша бір уақыт мас болады. Бірде есінен танып, бірде ақылын қайта жинап, мәре-сәре болды. Оларды көріп, бүкіл халық жылады. Олардың қуанышын көруге жиылған періште аспанда сыймай сығылысып тұрды. Олар аталы баланың мейір-махаббатына көздері тоймай тамсанып тұрды. Жебірейіл періште алтын табақпен жұмақтың дөр гауһарын әкеп, олардың үстіне шашты. Жаннаттағы қорлары мына жаңалықты естіп тамсанумен болды олар. Уа Тәңірім, жаһанда мына аталы баладай бір-біріне мейір-махаббаты артық кісі бар ма екен деп сұрады. Алла тағала: әй періштелер, әдепті болыңдар. Ақырдың пайғамбары, екі әлемнің нұры Мұхаммед нәбиім өзінің күнәһар үмбеттеріне деген махаббаты бұдан 70 мың есе артық деді. Періштелер одан сайын таңғалып тына қалды. Жүсіп әкесіне қарап: көке, көзіңіз соқыр болғанша жылап, мұншама жас төккеніңіз қалай? деп сұрады. Сені енді көре алмай қаламын-ау деп жыладым, деді әкесі. Біз бұл дүниеде жолықпасақ та, ақиретке қайта қауышар едік қой, деді ұлы. Балам-ау, сені жолдан тайып, махшарда таразының басқа жағында тұрама деп алаңдадым ғой, деді Жақып. Одан соң Жүсіп сүйікті жары Зылиханы көрсетіп: мынау келіндеріңіз деп таныстырды. Зылиха әдеппен иіліп, атасы мен қайын ағаларына сәлем салды. Өркенің өссін келінжан деп батасын берді. Ыбырайым мен Айбикеге де кезек келді. Олар жүгіріп барып атасының мойнына асылды. Атасы оларды шашынан, маңдайынан иіскеп әбден мауқын басты. Көрісіп болған соң Жүсіп туысқандарын алтын күймеге отырғызып, шаһарға қарай алып барды. Қала сүттей жарық еді. Сандуғаштар сайрап, бұлбұлдар ән салды. Әншілер ән салып, күйшілер күй тартып тұрды. Бұлар ертегі қаланы таңғала тамашалап келе жатты. Жақып пайғамбардың қадір-құрметі барлық халыққа мәлім болды. Бәрі патшаның сарайына жиналды. Жүсіп Мысырдың патшасы болғасын, Жақып 11 ұлымен бірге бас иіп тағзым етті. Жүсіп түсіндегі тағзым еткен ай мен күннің оқиғасын енді түсінді. Патшалық рәсім жоралғы біткен соң әкесін оң жағына, бауырларын сол жағына отырғызды. Мысыр халқы Жақып пайғамбардың жөн білетін дана кісілігіне һәм Жүсіптің кішіпейілдігіне сүйсініп риза болды. Жүсіп Мысыр халқын түгел жинады. Ол: әй Мысыр халқы, сендер кім, мен кім боламын деп сұрады. Сіз біздің патшамызсыз, ал біз сіздің құлыңызбыз деп бәрі жамырады. Осы кезде Жүсіп: ей айналайын халқым, біліңдер, бұл қарт кісі менің әкем болады. Қасындағы ұлдары менің аға інілерім. Осылардың құтты қадамы үшін бәріңді құлдықтан босатамын. Бәрің азатсыңдар. Мал мүліктеріңді өздеріңе қайтарамын
дегенде дүние қозғалғандай халық теңселіп кетті. Мысыр халқы Жүсіптің әділдігі мен даналығына, мейірі мен жомарттығына сүйсініп, бәрі сол жерде иман келтіріп мұсылман болды. Жақып пайғамбар бала-шаға әулетімен Мысырда 40 жыл өмір сүрді. Оның күннен күнге қадірі арта берді. Бір күні Жебірейіл оған хабар әкелді. Ей Жақып нәби, Шамға қайт, Мысыр перғауындар мекені, өмірің ақырына жетті, ата-бабаңның жатқан жеріне қосыл деді. Бұл сөзді естіген Жақып үрім бұтағын ертіп еліне қайтты. Жақыптың дәм тұзы таусылды. Атасы Ыбырайымның қасына жерленді. Дәл сол күні оның егізі Айса да дүниеден өтті. Оның табыты атасы Ыбырайым мен бауыры Жақыптың қасына қойылды. Екеуі өмірде дұшпандасып өтсе де, көр ішінде бірге жатқан екен деседі. Жылжып жылдар өтті. Бір күні Злиха ару да пәниден бақиға аттанды. Оның қазасы Жүсіпке ауыр тиді. Тойып ас ішпеді, жымиып күлмеді. Мамық төсекте ұйықтамады. Жатса тұрса Злиханы сағынумен күн өткізді. Екінші мәрте үйленбеді. Махаббатына адал болды. Өмірінің соңғы сәтінде Жүсіпке Әзірейіл періште көрінді. Ол санаулы күні қалғанын түсінді. Бұл кезде Жүсіптің жасы 120 жасқа жеткен еді. Патшалықты уәзіріне тастап, өзі ақтық сапарға дайындалды. Туған туыс бала-шағасымен бақұлдасып, соңғы сапарға аттанды. Нәсіл әулеті бір жақта, бүтін Мысыр халқы бір жақта аза тұтып жатты. Бұл кезде Жақыптың елінен тараған ұрпақтардың саны 80-ге жетіп еді. Олар: «Уа Алланың елшісі, сен дүниеден өткен соң біздің халіміз не болады?» деп сұрады. Жүсіптің қып-қызыл әтеші бар еді. Сол тауықты көрсетіп: «Мына әтеш ұзақ өмір сүреді. Ол тәңсіріде шақырған сайын сендер жайлы ғұмыр кешесіңдер. Ол шақыруын тоқтатқанда елді зауымдар көбейеді. Патшасы өзін құдай санайды, жұрт пұтқа табынады. Сол кезде дүниеге бір ер бала келеді. Пайғамбарлық міндет соған жүктеледі». Әттең, мен әкеме аттың үстінде тұрып сәлем бердім. Сол ақат ісім үшін Құдай менің ұрпағымнан пайғамбар шығармады деп қатты өкінеді. Жүсіптің аттан түспей сәлем беруі Алла сүймес әдепсіз қылық еді. Осы әдепсіздігі үшін Тәңірісі Жүсіпті жазалады. Әдетте Құдайдың әмірімен пайғамбардың денесі көмілсе де, топырақта шірімей саламат сақталатын. Жүсіптің мәйітіне ондай бақыт бұйырмады. Тәні топыраққа сіңіп жоғалады. Қала берді. Жаппар хақ Жүсіптің ұрпағынан пайғамбар шығармады. Жүсіп дүниеден өткен соң жұрт оны қайда жерлейміз деп дауласа бастады. Арты төбелеске ұласты. Содан ақсақалдар кеңесе отырып, оның әлсіз денесін Ніл өзенінің оң жағасына жерлемек болды. Айтқандай, сол жылы өзеннің оң жағасына бидай бітік шығып, екіншілер өнімге қарық болды. Ал сол жағасында жұт жайлады. Келер жылы Жүсіптің денесін сол жағасына көмді. Енді бидай сол өңірде мол шығып, оң жағалауда құрғақшылық басты. Үшінші жылы жұрт оның табытын қайта қазып алып Ніл өзенінің ортасына көмді. Сол кезде ғана оның шарапаты өзеннің екі жағасына да тарып береке орнады. Заманнан заман озып, Мұса пайғамбар Мысырдан көшкен кезде
жүсіптің табытын өзімен бірге әкетіп Канған даласына жерледі. Бадан әз-Зухур деген кітапта жүсіп туралы бүйдейді. Ол ең алғаш инженерлік ғылымды дамытты, адамзатқа алғаш рет қазба соғуды үйретті, қамба соғуды үйретті, диірмен жасау ісін үлгі өзеннің тасуы, тарылуы сияқты құбылыстарды зерттеді. Өзеннен арық қазу, су қоймасын салу, дәнді дақылды сақтау ісінде өнеге етіп қалдырды. Құрметті менің сүйікті оқырмандарым, осы әңгіме сіздерге ұнаса, менің арнама жазылып, пікір қалдырып, қоңыраушаны басып кетулеріңізді өтінемін. Тыңдағандарыңыз үшін рахмет.